14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ораза кезінде сәресіге ұйықтап қалған адам не істейді? Ал енді күндіз ұмытып тамақ ішіп қойған адамның үкімі қандай? Сапарда жүрген адам аузын ашса бола ма? Ем қабылдап дәректіріп жүрген адамның оразасы бұзыла ма? Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде хақтан хабар түскен ай. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы Рамазанда жиі қойылатын сұрақтар деп аталады. Тікелей эфиріміздің бүгінгі қонақтары Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шариғат және пәтуа бөлімінің маманы Бауыржан Әбдуәлі және Алматы қаласы Мұзамил мешітінің наиб имамы Қанат Талғатұлы. Ассаламу алейкум. Студияға қош келдіңіздер. Алдайды нәпсі сені, шырайын алып көңілің кетпесе екен, ылайланып оралыңның барында ораза тұт, келгенше кім бар, кім жоқ, шылайын алып деп мінекей оразаға да аман-есен жеттік. Алла тағала бізді жеткізді. Аллаға мақтаулар болсын. Ал енді бауке, алғаш сұрақты өзіңізден бастайық. Барлық нәрсе ниеттен басталады ғой. Осы оразаға кез келген мұсылман қалай ниет ету керек? Және мысалы кейбір кісілердің ниетінде мынандай ойлар да болады. Арықтасам екен, немесе денсаулығыма пайда болса екен деген сияқты ниетпен ораза ұстайтын адамдар да бар. Ондай адамның оразасы қабыл бола ма деген сияқты сұрақтар. Бисмилла ва алхамдулиллях ва салату ва саламу аля саидина расулиллях ва алихи ва сахбихи ва ман валя ва баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жалпы ниет Алла разылығы үшін пәлен күні ораза ұстаймын деп жүрекпен шешім қабылдау. Тілмен айту шарт емес. Бірақ айтса оқас жоқ. Ендеше ораза тұтуға кез келген сая, ораза тұтуға дәлел болатын кез келген іс-әрекет немесе оразаға жаңаға сәресіге тұрам деген ойдың барлығы ниетке жатады. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам мұбарак хадисінде иннамал амалу бинният деген расында амалдың бәрі ниетке байланысты. Яғни амалдың дұрыс болуы ниеттің ықыластылығына байланысты деген. Ал енді оразаның өзі жалпы барлық нәрседен тыйылу деген ғой. Біреулер жаңағыдай арықтау мақсатында немесе денсаулығы үшін деп ораза жаңағыдай аштық ұстауы мүмкін. Дегенмен бұндай жаңағы ниетпен ол дұрыс болмайды. Біз Алла разылығы үшін ұстауымыз керек. Яғни ниеттің ықыластылығы бұл Алла разылығы үшін жүзеге асады. Ендеше ғалымдарымыз жалпы құлшылықтың қабыл болуы үшін негізгі төрт шарттары бар дейді. Бірінші ол білім. Яғни ақ пен қараны, харам мен халалды ажыратып алу керек. Екінші ниет дұрыс болу, яғни Алла разылығы үшін ұстау керек. Үшінші әрбір құлшылықтың өзіне тән қиыншылығы болады, сол құлшылықты орындап жатқанда сабыр ете білу керек. Ал төртінші ықыласпен шығу. Ораза тұтқан кезде немесе кез келген құлшылықты орындаған кезде ықыласпен шығып кету керек. Болды, ұмыту керек. Өйткені шайтан осы істеген құлшылығын еске түсіргісі келіп тұрады. Көпшіліктің арасында мен кеше ораза ұстадым, немесе мен сондай тахаджуд намаз оқыдым дейтін болса, ол сауабынан құр қалып қалады. Бәрекелді. Демек, тек қана Алланың разылығын көздеп ұстауымыз керек. Әрине. А егер жаңағыдай ниеттер болатын болса, ол өзі қосымша өзі бола беретін игіліктер дейсіз ғой. Бәрекелді. Енді Қанат мырза, келесі сұрақ өзіңізге. Мысалға, көп сұрақтар, жиі қойылатын сұрақтардың бірі, емізулі баласы бар әйелдер бар. Кейбір кісілердің балалары мысалға 9-10 айға дейін кеп қалады, қосымша тамақ жетін уақытқа жетіп қалады. Және осы бауке, сізде атсалсаңыз мысалға күрделі сұрақ қой енді мысалға. Тура сол емізулі әйелдер ораза ұстай алмай қалады, мысалы баласы жас болып қалды жаңағыдай дейік, мысалы қосымша тамақ ішпейді. Сол кісілер мысалға ораза ұстай алмайды да келесі жылы енді жүкті болып қалады да тағы ораза ұстай алмайды. Сөйтіп бір 4-5 жыл бала тууға, бала көтеруге, емізуге байланысты ораза ұстай алмай жүрген әйелдер бар. Ондай кісілер осы мәселеден қалай шығады деген сияқты сұрақ туады. Алхамдулиллахи раббиль алямин, ассалату ассаламу аля расулина мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин. Енді бұл мәселеде жаңағы біздің енді мазхабымызда рұқсат етілген әйел баласының емізулі болуы, болмаса аяғы ауыр болуы, ол яғни денсаулығына қарау негізге алынады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады, сапарға шыққан адам жаңағы болмаса
сол сапарға шыққан адамның ораза ұстамауына болады. Сол сияқты ол адамның намазы да қысқартылады дейді. Одан кейін жаңағы екі қабат әйел, яғни аяғы ауыр кісіге де ораза ұстамауына болады. Және емізулі бала, яғни емізулі баласы бар, анаға да ораза ұстамауына болады деп пайғамбарымыздан осы хадис келген. Осы хадиске сүйеніп, негізге алынып, рұқсат етіледі. Ал бірақ бұл мәселеде жаңағы қаза сөтелінеді. Кейін, яғни сапарда жүрген адам қалай оразасын ұстамай, Алланың жеңілдігін пайдаланса, кейін қазасын өтейді. Сол сияқты емізулі ана да, болмаса жаңағы аяғы ауыр ана да, уақыты өзінің мүмкіндігі болған кезде, болашақта ол қарыздарын қазасын өтеп құтылады. Сол. Яғни 4-5 жыл не қысап, мынандай жолдары жоқ па? Мысалға жаңағы, мысалға айтып отырмыз ғой, жаңағы 5 жылдық қазаларын өтеу керек болып қалады. Оны бір жаңа мысалға көп сұрақ түседі, мысалға ауру адамдарға, мысалға бір ұстамайтын қарт кісілерге айтып отырамыз ғой, жаңағы күніне бір адам тамақтан, ана кісілерге ондай жеңілдігі жоқ, яғни. Жоқ, ондай сіздің енді айтайын деп тұрғаныңыз фидия өтейді ме, өтемейді ме дегенде, біздің Ханафи мазхабы бойынша екі қабат әйел, жаңа емізулі баласы бар әйелдер, оларға аузын ашық рұқсат, бірақ соңынан кейін қазасын өтейді, фидия өтемейді. Өйткені жалпы бұл жерде бұлар жаңасы 4-5 жыл қайталануы мүмкін деп жатсыз ғой. Инфас әлу әхлі зикірін күнтім ла тағалымын деген, білмесеңдер білім иелерінің сұраңдар деген. Әрине бұл жерде дәрігермен кеңес, олардың ақыл кеңесін сұрап, кейде мысалы 9 айлық бала қосымша тамақ жеуі мүмкін. Бұл кездерде жаңағыдай қатты сүтке де тәуелді болмайды, арасында жаңа емізіп отырып қауқар жету мүмкін да. Міне осындай жеңілдіктерді пайдаланып ұстаса болады. Кейде тіпті әлгі денсаулығы жақсы әйелдер үлкен сұраққа келіп қалғанда да ұстай береді екен. Сондай да бар екен де, жаңағы қаны аз емес, угроза ешқандай несі жоқ деген әйелдерде ұстаса жеңіл өтеді екен кейбір. Енді қазір енді баяғыдай емес, күн сәл салқындау уақыттар ғой дегенім ғой. Бізге алғашқы хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, қосып жіберейік. Ассалаумағалейкум, студиясы тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум, мен Алматы облысы Кербұлақ ауданынан хабарласып тұрмын. Бәрекелді, айта беріңіз. Ана қоян сұрағым дегенім, мына біз ораза ұстап жүрміз Алланың қалауымен. Біз ораза ұстап жүрген кезде душқа, мына моншаға түсуге бола ма деп сұрақ қойдық соны. Бәрекелді, есте сақтап отырыңыздар. Тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум. Ораза қабыл болсын. Амин, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Мен сізге Маңғыстаудан хабарласып жатыр едім. Бәрекелді. Маңғыстаудан хабарласып жатыр едім, ораза қабыл болсын. Мен 26-сы күні жол сапарға шығатын едім. Сағат 9-да регистрация басталады. Сол күнгі уақытымды алмай, бір күнде болса өткізбей, бір сағат бұрын ауыз ашуға болады екен, соны имамдардан сұрайын деп едім. Бірінші сұрағымыз, жаңа ваннаға, моншаға түсуге болады ма? Енді жалпы душқа түсуге рұқсат етіледі. Бұл жердегі басты нәрсе ішке кірген ғой, мысалы оразан бұзатын ауыздан су кіріп кету, мысалы содан кішкентай сақтаныса, душқа түсудің ешқандай оқасы жоқ. Сондай ақ жаңағыдай монша деп жатыр, енді бұл жерде сақтанатын жағдайлар болады, мысалы парға түсетін болса, ол ораза бұзып жіберетін қауіп бар. Одан аулақ болу керек. Сондай ақ енді ваннаға түсу, жаңа көлге, өзенге түсуге шариғатымызда жалпы рұқсат етіледі Ханафи мазхабында. Бұл жердегі негізі сақтанатын жағдай аузымен мұрнынан су кіріп кетпеу керек. Сондықтан да түспеген жақсы, душқа түссе ол жеткілікті. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қатты шөлдеген кезде ораза бола тұра басын мұздай суға батырып, мысалы, жеңілдетуге болады да рұқсат етіледі. Бәрекелді. Жаңа оның кейін сапарға шығатын едім. Сол енді неғымай ақ, қазағымай ақ, бір сағат ерте ашып жіберсем қалай болады деген сияқты сұрақ келіп жатыр Маңғыстаудан. Енді ол оразаның өзінің уақыты бар, жаңағы күннің батуы арқылы ашылып, оны бір сағат алдын аша алады деп біз айта алмаймыз. Яғни ондай ешқандай жеңілдік жоқ, ол күнгі оразасын ол кісі қаза алған болып есептеледі бәрібір. Бәрекелді. Енді мынандай сұрақ көп қойылады бәуке. Өткенде де қойды, қазіретіміз де жауап берді. Дегенмен де қазір қаншама жаңадан көрермендеріміз болуы мүмкін, қарап отқан намаз оқымай жүрген адамдарға кейбір кісілер айтады екен, ойбай сен намаз оқымай жүрсің, не тәсіп тартпайсың, ойбай ораза ұстамай ақ қой, сен өткен оразаң қабыл болмайды дейтін кісілер де бар екен. Осындай кісілерге бір ауыз ақыл кеңесіңізді айтсаңыз. Енді жалпы исламның 5 ұстыны бар деп кәлима-и шахадайдан кейін намаз оқу, ораза ұстау, зекет беру, қажылық деп айтып
отырмыз. Жалпы хадисте келген. Енді осы жерде намаз бір бөлек құлшылық, ораза бір бөлек құлшылық. Осыны ажыратып алу керек. Ғалымдарымыз намаз оқымаған адамның оразасы қабыл емес деп ешқайсы айтпаған. Сондықтан да намаз оқымағандығы үшін күнәһар болады, ал ораза ұстаған үшін сауап алады. Дегенмен де қиямет күні ең алғаш сұралатын намаз ғой. Сондықтан да ұмтылу керек, әрекет ету керек. Міне Рамазан айында Алла Субхану ва Тааланың берген үлкен бір нығметі шайтандар кісенделеді деді, сауаптар еселенеді деді. Міне осы мүмкіндікті пайдаланып намаз оқып кету керек. Бәрекелді, бәрекелді. Алдыңа келген кезде сүйерасың, Алланың мейірімінен ұяласың, бұл айда өзің үшін сәресішіп, Раббыңнан соның үшін сияласың деген екен Қуаныш Қоқайып деген ақынымыз. Енді сәресіге байланысты сұрақ келіп тұр, қанеке. Сәресіге ұйықтап қалады кейбір кісілер. Енді қазір уақыттарын өте ерте неғып отыр ғой. Мысалы, ұйықтап қалады. Сол ұйықтап қалған кезде бүгінгі енді оразам дұрыс емес, сәресіге ұйықтап қалдым деп аузын ашып қояды екен кейбір кісілер. Сондай кісілер не болады? Сол күнгі оразасында кемшілік болуы мүмкін ба? Кейбір кісілер сауабы келмейді дегенде ойда жүреді екен. Сәресіге ұйықтап қалса. Осыны айтып кетсеңіз. Ұйқы деген негізі жауапкершілік жоқ деп біздің дінімізде бар. Өйткені адам ұйықтап қалса намазынан да сұралмайды мысалы. Егер оян алмай жаңа шынымен ешнәрсені естімей сондай қатты ұйықтап қалатын болса. Ал енді сәресіне ұйықтап қалған кезде ол адам таңертең тұрып ешнәрсені ішпестен жеместен өзінің оразасын жалғастырады. Енді әрине сауапты беруші адамдар емес, Алла Тағала, сондықтан ниетіне қарай, ықыласына қарай сауап ала береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтқан: "Тасаххару фа инна фис-сухри баракатан" деп айтқан. Яғни, таңертең сәресі ішіңдер, өйткені сәресіде берекет бар деп айтқан. Сол себептен осы хадиске сүйеніп, ал енді сәресіні көп адамдар фарз деп ойлайды да бұны. Осы мәселеде қателеседі. Яғни, міндетті деп ойлайды. Яғни, міндетті сәресіге тұрмасақ, біздің оразамыз жоқ деп ойлайды. А негізі ол сүннет болып табылады. Сол себептен соны фарз деп ойлап қалғаны үшін оразам дұрыс емес деп ойлауы мүмкін. А бірақ ол сүннет болғандықтан, яғни кешіріммен қаралатын амал болып табылады. Бәрекелді. Тіпті ғалымдар жаңағы адамның денесінде бір ішкен тамағы екі тәулік қорытылады деген. Яғни адам екі тәулікке дейін негізі қарны ашпайды, тек қана сол жаңағы күнделікті келетін тамақ уақытылы кемей қалған кезде адам сигнал беріп асқазан содан қарны аша бастайды деген. Яғни ол адам негізі шыдай алады деген сөз ғой. Енді Бәуке, келесі сұрақты өзіңізге. Мысалға осы белгілі бір себептермен батылы жетпей осы оразаны 2-3 күн ұстай алмай қалған кісілер бар мінекей осы күнге дейін. Бүгінде ораза ұстамаған кісілер бар. Мысалы сондай кісілер не істейді? Бүгіннен бастап, ертеңнен бастап ұстай берсе бола ма оразасын? Әрине болады. Бұл оразаның әрқайсы бір жеке құлшылық тәрізді ғой. Сондықтан да бұл енді бір күн қалып қойдым, екі күн қалып қойдым, бұл оразаның бәрі дұрыс емес деген сөз шықпайды. Екі күн кешікті ма, бүгіннен бастап ниетін жақсылап ниет алып не істейді? Оразасын ұстай беру керек, әрекет ету керек. Кейіннен соңынан қазасын өтей салады екі күн. Бәрекелді. Яғни иншаалла ертеңнен бастап ұстамаған қандастарымыз болса, иншаалла ұстай берсеңіздер ешқандай айып емес екен. Қу нәпсі рамазанда тойтарылар, ортадан шынжырланып шайтан ығар, ібіліс кісенделген қастерлі айда ізгілік қасиетіңді қайтарып ал деп Мейіржан сияқты ақын бауырларымыз айтқан екен. Енді қанеке, келесі сұрақ өзіңізге. Ораза кезінде күндіз ауызбіргі адам тырнақ, шаш немесе дененің түктерін алса бола ма, ораза бұзылып кетпей ма деген сияқты сұрақтар бар. Енді негізгі қағидаға сүйенетін болсақ, оразаны бұзатын нәрселер ол сырттан ішке бір нәрсенің түсуі, яғни ішім жем, одан басқа нәрсе бұзбайды. Басқа жаңағы тазалық жасау, жуыну, шайыну, жаңағы тырнағын алу, шашын алу бұл нәрселер бұзбайды. Өйткені біздің дініміз тазалыққа бұйырады, біздің таза болып жүруімізді әмір етеді. Сондықтан тазалыққа ешқандай тыйым жоқ. Мынандай жағдайлы болды. Жаңа сапардағы адам сапарға шықты, жаңа айтып отырмыз, ауыз шығуға ол кісілерге рұқсат беріледі деді. Енді сондай кісілер былай істесе бола ма? Мысалға енді ауыз ашық ол кісі, ашық тамақ іше бере ма, жоқ әлде былай елден кішкене именіп кішкене жасырып ішу керек па? Мысалға енді біз айтамыз ғой, кейде мысалға бір адам ауыз берік адамның қасында тамақ ішіп отырудың өзі ыңғайсыз ғой дегенім ғой. Мысалы сонда қалай болады? Ашық ауыз, ашық адам, мысалға сапарда жүрген адам ашық тамақ іше берсе болады ма? Және мысалға сапар жеңіл болса, сапар жеңіл болып қалды да, мысалға енді
білмеймін, самолетпен ұшады, мысалға демде жетіп қалады деген сияқты. Сондай жағдайда парыз бола ма ораза? Или ол кезде ауыз ашу рұқсат бермей ма? Жеңіл болса, или жеңіл болса да ауыз аша берсе бола ма? Енді Алла субхана ва тағала Құран кәрімде уаман кана маридан ау аля сафарин фа иддату мин айямин ухр, кімде-кім ауру болса және де сапарда болса, онда басқа күндер орын толтырсын деп осы сапарға шыққан адамдарға ауызын ашуға рұқсат етті. Дегенмен де сапарға шығатын адам таң атпай жатып жолға шығып кету керек. Фиқ қағида, фиқ мәселесі бойынша осындай. Егер де таң атып кететін болса, ол сол күннің оразасын ұстау керек. Егер де сапарда жүргенде қатты қиналып кететін болса, ауызын ашқан жағдайда соңынан бір күн қазасын өтейді, кафаратын өтемейді. Енді ғалымдарымыз егер де ол сапарда жеңіл болатын болса, ораза қатты қиындық болмайтын болса, уа антасуму хайру лакум, Алла тағала аятта сендердің ораза ұстағандарың абзал деді ғой. Сондықтан да ораза ұстаған абзал. Ал енді қатты қиын болатын болса, ғалымдарымыз ол ауызын ашқан абзал деді. Ораза ұстаған жаңа абзал болса, жеңіл болса, бұл жерде қиын болса, ашқан абзал деген. Енді жаңағы ашқан жағдайда да, мысалы, ораза тұтқан адамдарының алдында тамақ жеген ол құрметсіздік болып есептелінеді. Пайғамбарымыз алсам заманында да өзге дін өкілдің өзі өздерінің балаларын үйінде тамақ жеңдер деп ұрсатын болған екен. Неге дейтін болса, бүгін Мұхаммедтің үмметіне ораза ұстап жатыр, оларға құрмет етіңдер деген. Сондықтан да құрмет ретінде көпшіліктің арасында жемеген жақсы. Бәрекелді. Енді мысалы мынандай болса, қанеке, ұмытып ішіп жеп қойды адам, су ішіп қойды, немесе тамақ жеп қойды, немесе мысалға базарда болады ғой, бір кісі ай мынаны дәмін көрші дейді, соның дәмін көріп жүреді, аузым ораза деп қояды. Кейде бір кісілер болады, аузым ораза деп қояды, сөйтіп ананы дәмін көріп қояды арасында. Мысалға сондай жағдайларда қалай болады? Мысалға ұмытып ішіп жеп қойған адам, ұмытып ішіп жеген адам ол кешіріммен қаралады. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан сұраған кезде пайғамбарымыз не деп айтады? Оған Алла тағала ішкізді, жегізді дейді. Ішіп жатқан кезде, жеп жатқан кезде есіне түсетін болса, бірден аузындағысын шығарып сол жерде тоқтатып ары қарай оразасын жалғастырады. Бәрекелді. Яғни Алла өзі ризықтандырып қойды дейсіз ғой жаңағы кісілерде. Енді бауке, мысалға мынандай сұрақ туады. Оразаны енді байтып жатырмыз ғой, бұл енді Алла тағала бір нәпсіні тыю арқылы бізді бір тәрбиелеп, өзіміз сәл болса да қиналу арқылы көп нәрсенің қадір қасиетіне жету үшін үлкен осындай хикметі бар ғой енді оразаның. Кондиционердің астында жатуға бола ма деген сияқты сұрақ туады. Мысалға кондиционердің енді оразасың, кешке шейін ұйықтайсың және кондиционердің астында жатасың, мысалы күн ыстық болып кетсе. Мысалы осындай жағдай рұқсат па? Кейбір кісілер осыны жаңағы ойбай бұл жаңа сауапты кемітеді деп ойлап қалатын жағдайлар да болады екен. Жалпы осыған қандай насихат айтар едіңіз? Енді Алла тағала сендерге қиындықты қаламайды, жеңілдікті қалайды деген ғой. Енді оразаны жеңіл ұстауға осындай жағдайларды қолданса ешқандай оқасы жоқ, оның сауабы да кемімейді. Бірақ дегенмен де оразаның негізгі мақсатында біліп алуымыз керек. Оразаның негізгі мақсаты шайтанның жолдарына тосқауыл қою дейді. Себебі шайтан ол шахуатты өзіне құрал ретінде пайдаланады. Ал шахуат тағам мен сусынан нәр алатын баршамызға белгілі. Ендеше осы шахуатты әрі нәпсіні тыйып шайтанның жолдарына тосқауыл қойшы, ораза сондықтан да парыз етілген ғой. Ендеше жаңағыдай жеңілдіктерді пайдаланған дұрыс, бірақ та арасында аштықты да сезініп тұрған жақсырақ. Өйткені аштықты сезінген адам нығметтің қадірін түсінеді, аштықты сезінген адам мұқтаж жандардың жағдайын біледі. Міне сондықтан да әрине бұл имам Ғазали Хайрулмуддин атты кітабында да негізі мұстахаб ретінде адам аштықты сезіну керек дегенде, сондықтан да бет алды азаннан кешке дейін ұйықтай бермей оразаны сол құлшылықпен өткізіңдер деп өсиетін айтқан. Бәрекелді. Әлгі қазақта сөз бар ғой, аштықта жеген құйғаның дәмі кетпес ауыздан дейді. Яғни соның қадір қасиетіне жеткізетін бір үлкен нәрсе екен ғой. Бәрекелді. Оразда ұстамаймыз, сылтауратып байқатпай өте шығар мылқау уақыт. 5 күн жалған өмірдің 30 күнін оразамен өткізу үлкен бақыт деп таңжарғысы деген ақынымыз айтқан екен. Енді осы жерде қанеке тағы бір сұрақ туады. Мына ерлі зайыптылар, сізге сұрақ қоймас бұрын бірінші телеграммамыз бар екен, хабарласып отқан қойып жіберейік. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло, айта беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен қоятын сұрағым, мен өзімін алтайлық балам бар да,
мен ораза ұстаймын дегенде маған болмайды деп айтты. Сол үшін мен бұдан ертеңнен бастап құдай қаласа ұстаймын да, бірақ мен ауызын беріп кезде баламды емізе беруге бола ма? Ауыз беріп кезде емізе беруге бола ма дейді? Әрине болады, оның ешқандай тыйымдау несі жоқ. Бәрекелді. Шариғатымызда рұқсат етіледі. Бәрекелді. Кейбір кісілер жаңағыдай дәрігерлер ақылдасып кеңесу керек, өзіне зиян болмау керек, немесе баласының денсаулығына қауіп төніп қалмау керек та, осыған кішкене назар аудару керек. Бәрекелді. Яғни бала кішкене дегенмен де жаңа ғана тамақ ішетіндей уақытқа кесе дұрысырағы сол ғой деймін. Мысалы соның күйін енді шынымен де кейбір кісілерде өз сүті берекелі болады екен де, өзі сөзін ұяттығы жоқ қой. Мысалға сол айтады, керісінше мына ораза кезінде сүті көбейіп кетеді екен кейбір әйелдердің. Сондай болатын жағдайлар да болады екен де. Алланың берекесі ғой енді, жеңілдігі ма кім біледі. Енді ол сөздің ұяттығы жоқ. Қанеке, тағы бір сұрақ. Мысалы мына ерлі зайыптардың арасындағы мәселелер бар. Осыны бір ай бойы рұқсат емес деп ойлайды екен. Оразада мысалға енді ішім жемнен тамақтан күн шыққаннан бастап күн батқанға дейін тыйыламыз дейміз ғой оразаның шарты. Және жыныстық қатынастан тыйыламыз деймін. Соны жаңағы ойбай рамазан бойы болмайды екен деп түсінетін кісілер де бар екен. Сөйтіп ойбай онда біз ораза ұстамай ақ қояйық деп жатқан кісілер де бар екен. Соған қандай насихат айтар едіңіз? Енді оразаның ауыз берік кезде жыныстық қатынасқа, жалпы шахуатты көбейтетін әртүрлі нәрселермен айналысуға болмайды негізі. Оған тыйым бар. Ал енді түні рамазан, яғни ауызын ашқаннан кейінгі түн, рамазанның түнінде жыныстық қатынасқа түсуге болады. Өйткені Бақара сүресінің 187-ші аятында ухилля лакум, сендерге халал етілді дейді. Яғни ләйләтул қиям, түнгі ләйләтус сиям, яғни түннің оразаның түнінде. Не арруфасу иля нисайкум, әйелдеріңе қосылу сендерге адал етілді дейді. Осы аятта қарағанымызда Алла Тағала рұқсат етіп отыр бізге, яғни бізге жеңілдік қалап отыр. Сондықтан жалпы рамазанның түнінде жыныстық қатынаста қосылуға болатындығы рұқсат етілген. Бәрекелді. Енді мынандай сұрақ туады, бауке. Ораза кезінде бет сүйісіп құшақтасып амандасуға бола ма? Ондай адамдардың оразасы бұзылып кетпей ма деген сияқты, немесе баласын иіскеп сүюге бола ма деген сияқты сұрақтар бар. Енді ораза кезінде әйелін бетінен сүюге рұқсат етіледі, себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйелдерін бетінен сүйген. Дегенмен де бұл жерде өзіне сенімді адам сүйетін болса оқасы жоқ, ал сенімсіз болатын болса ол мәкрүх деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға бір қарт кісі келіп әйелін бетінен сүйсем бола ма дегенде пайғамбарымыз оған рұқсат етті. Ал енді бір жас жігіт келіп сұрағанда оған рұқсат етпеді. Енді осының мәнісін сахабалар сұрағанда пайғамбарымыз бұл өзіне сенімді, бұл сенімсіз деп жауап қайтарған. Сондықтан да бұл өзіне сенімді адам болса оқасы жоқ, ал енді баланың бетін сүюге ешқандай тыйым жоқ. Бәрекелді. Ғалымдар осы неге байланысты мынадай бір керемет бір бес түрлі кеңес айтқан екен да. Біріншіден дейді, сіз ораза ұстайтын болсаңыз Алла Тағала бұл амалды парыз еткен. Сондықтан да Алла бір нәрсені парыз етсе оны орындауға адамға күш қуат беретінін де есте сақтаңыз дейді. Келесі, сіз бұл қасиетті айға Алла қаласа мына аман сау жеттіңіз. Қанша адамдар жеткен жоқ, қолда бар үлкен нығметтің қадірін біліңіз. Әлгі пайғамбарымыз айтады ғой, рамазан келіп тұр, күнәші кешірілмеген адам мұрнымен жер сүрсін дегендей, мына үлкен бір күнәсі кешіріліп тозақтан құтылатын айды пайдаланыңыз. Үшіншіден, күні бойы ашық ораза ұстасақ ештеңе етпейді, себебі кешкісін қаншама үлкен әлгі жайнаған дастарханы алдыңызда күтіп тұр. Төртіншіден, ораза 24 сағат бойы жалғаспайды, сіз бар жоғы күндіз ішетін тамақты қазір түнде ішетін боласыз. Яғни сол күндіз ішетін тамақ түнге ауысты, яғни мүлде тамақ ішпеу емес те енді ораза ұстау деген. Бесіншіден, жәннат қиындықтармен қоршалған, сол қиындықтарды, аз ғана осындай қиындықтардан өту арқылы біз иншалла ертең үлкен алланың сыйы жәннатқа қол жеткізеді екенбіз. Енді қанекем, тарауих намазы парыз ба? Мысалы кейбір кісілер тарауих намазында парыз деп ойлайтын кісілер бар екен. Және тарауих намазын мешітте ғана оқу керек пе? Әйел кісілер қалай оқиды деген сияқты сұрақтар бар. Тарауих намазы фарз емес, ол сүннет. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям 1-2 күн оқытып, кейін оқымай қойғандығы да бізде хадистерде хабарлар жеткен. Яғни менің үмметіме фарз болуынан қорқамын деп айтқан. Сол себептен ол сүннет болып табылады. Оны орындап, жаңағы шамамыз келсе мешітке барып тарауих оқуға. Ал енді әйел кісілер, олардың өздерінің үйлері мешіт болып есептелінеді, өздерінің үйлерінде отырып оқи береді.
намаздарын ешқандай. Енді кейбір жаңағы ауру кісілер де бар мысалы. Мешітке келе алмайтын кісілер олардың бәрі үйінде оқи береді, тарауих намазының сауабын алып ниет қылып. Бәрекелді. Дегенмен бірақ енді парыз емес болғанмен де, не болғанмен де оразаны енді құлшылықпен өткізіп, барынша жаңа мешітте жамағатпен болған жақсырақ дейсіз ғой. Бәрекелді. Енді ол абзал іс қой. Иә, әрине. Енді бауке мысалға аузы қатты құрғап кететін кісілер бар екен. Енді ол жаңағы түкірікті жұтуға болады болмайды дегеннен де болатын түсінік болуы мүмкін. Түкірікті жұтуға болмайды деп ойлағанда мүмкін. Ат қатты аузы қырғап кетеді мысалы. Сондай жағдайда аузды шаюға бола ма сумен деген сияқты. Әрине енді түкірікті жұтуға да болады, аузын шаюға да болады. Өткенде дәрет алғанымызда аузды шаямыз ғой. Сондықтан да бұл жерде шариғатымызда рұқсат етіледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям салқындау мақсатында басына су құйған ғой. Оған ешқандай тыйым жоқ. Енді оразаны қанша жеңіл өткізуге қандай бір нелер болатын болса, жолдар болатын болса, әрине оны қолдануға шариғатымызда тыйым жоқ. Бәрекелді. Енді тағы бір сұрақ, қанеке тісті емдетуге бола ма деген сұрақ тұрады. Мысалға тісті емдететін кісі ауырып мазасын алып түнімен мысалы ауыз беріп ертесіне мысалы ол адам тісті емдете ала ма? Мысалы кешке барса стоматология жабылып кетеді кейбірісі. Мысалға деген ғой, енді ауыл жерлерде круглосуточно істемейді мысалға жаңағы тәулік бойы. Укол салдыруға бола ма? Мысалға система қабылдауға бола ма деген сұрақтарды қамтып кетсек. Тісті емдетуге болады, ода тұрған еш нәрсе жоқ, бірақ бір нәрсе бар ол жерде, көңіл бөлуіміз керек. Негізгі нәрсе ол жаңағы қан, тісті жұлған кезде аққан қан. Сол нәрселер болмаса, суды ауызды шайса, сумен әртүрлі нәрселер қолданса, солар тамақтан өтпеу керек, яғни тамақтың ішіне өтпеу керек та, ішімізге кетпеу керек. Және ол укол, ол уколды да салуға болады, себебі ол денені қуаттандырмайды, ешқандай күш бермейді жаңағы мүмкін. Сол ал енді система денені қуаттандыратын түрлі витаминдер болатын болса, ол болмайды, рұқсат етілмейді. Яғни адамның оразасын бұзады. Енді келесі сұрақ, бауке. Мысалға ораза кезінде мысалға анализ тапсыру керек кісілер болады. Мысалға енді анализ тапсырады, барып қан тапсырады. Соған қоса мысалға мына қан алдыру арқылы емделетін кісілер бар мысалға. Осындай кісілерге қандай ақыл кеңес айтамыз мысалға? Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үш нәрсе оразаны бұзбайды деген. Бірінші әл-хиджама, яғни қан алдыру. Екінші еріксіз құсу. Үшінші әл-ихтилам, яғни түс көріп ойда рет кеткен адам. Деше қан алдырау ол оразаны бұзбайды. Бірақ та жаңағыдай қатты әлсірейтіндей жағдайға тап болатын болса, одан сақтану керек. Ол макрух болып есептеледі. Жарайды, оразасын ашпағанымен бұл өзін сол әлсіретуге алып барғандықтан сақтанған жақсырақ. Бәрекелді. Мысалға енді қанеке мынандай сұрақ. Мешітте мысалға азан айтылады. Азан айтылған кезде мынандай сұрақ туады да. Мысалға азан айтылып болғаннан кейін ашу керек па ауызды? Жоқ әлде азанның Аллаху акбар деген алғашқы несі айтылған кезден бастап ашу керек па деген сұрақ туады. Енді бұл жерде мына нәрсеге тоқталу керек. Азан шақырылады ғой. Шақырылған кезде егер күн батқан болатын болса жаңағы уақыты кірген болатын болса азанды естігеннен беттен аша береді. Өйткені пайғамбарымыз асығыңдар дейді ғой, ауыз ашуға асығыңдар дейді. Бірақ жаңағы азанның сөздерін қайталау мәселесі де бар да. Бұл жерде тағы сүннет болған нәрсе бар да. Ол жерде жаңағы көп нәрсені жеместен сол азанның айтылып жатқанда тыңдап қайталауға көңіл бөлген абзал. Құрма жеп немесе су ішіп жаңағы сүннетке құр қалмау керек десеңізші, осы нәрсеге көңіл бөлген дұрыс болады. Бәрекелді. Бізге хабарласқан тағы бір телекөрерменіміз бар екен, қосып жіберейік. Ассалаумағалейкум. Тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Ақтау қаласына хабарласып тұрмын. Бәрекелді. Мынандай сұрағым бар еді. Өткен жылы ораза ұстап, сол ауырып қалған себебінен жарты уақыт оразамды ұстамай қалған. Сол оразамды осы жылға дейінгі өтемей, осы жылдың оразасын ұстап кетемін. Сол қабыл болады ма деген сұрақ. Бәрекелді. Өткен жылдың оразасы ұсталынбаған болса, биылдың оразасы қабыл бола ма, қаза өтелмеген болған деген сияқты. Алла тағала фа иддату мин айямин ухар деді ғой.
Рамазаннан басқа, яғни оразаның ішінде тұтылмаған оразаларын кейін күндерін істейді, басқа айларды тұта береді. Бұл жерде мынандай нәрсе жоқ. Жалпы келесі Рамазанға дейін ұстай алмаса, ол кейінгі Рамазаны қабыл болмайды деген сөз жоқ. Ғалымдарымыз жалпы өмірінің соңына дейін ол мойнына қалып қояды, сондықтан да оның қазасын кез келген уақытта ұстай береді. Енді ол имам Шафии мазхабында ол келесі Рамазанға дейін ұстай алмай қалса фидия төлейді дегенде жоқ, бұл Ханафи мазхабында ондай түсінік жоқ. Демек қазаларын жартысын өтеп келіп Рамазан айына тап болатын болса, онда Рамазан айының оразасын ұстап-ұстап бітіріп болғаннан кейін кейінгі қалып қойған қазаларын өтей береді. Бәрекелді. Мысалы былай өтуге бола ма қазаны? Мысалы Рамазаннан кейін өтеуге мүмкіндігі туды, бірден өтеп тастау керек пе? Жоқ әлде мысалға дүйсенбі, бейсенбі сайын жылға бөліп өтесе бола ма? Мысалға жеңілдікті пайдаланып қыста өтесе бола ма деген сияқты сұрақ туады қазаны. Әрине ол жеңілдікті пайдалануға рұқсат, өткені қыс мөмінің олжасы дейді ғой. Өткені күні қысқа, түні ұзақ деген. Сондықтан да қысқа уақыттарда оразасын ұстаса рұқсат, немесе жаңады бөліп артынан үзбей ораза ұста деген жоқ қазасын. Бірақ не істейді? Кез келген уақытта, қай уақытта оған ыңғайлы, сол кездерде ұстаған жақсырақ. Бірақ Алла субхану ва тағала негізі төрт нәрсеге асықтырады дейді ғой. Құлшылық. Яғни шайтан барлық нәрсеге асықтырса, Алла тағала төрт нәрсеге асықтырады дейді. Осы құлшылық, қарыз болса қарызын өтеу керек, жаңағыдай ұлы ер жетіп қыз бойжеткен болса оларды үйлендіру керек, және жаназаны асықтыру керек деген мәні. Сондықтан да ол қысты күтіп отырмай, мүмкін болатын болса, мүмкіндік болса ертерек қазасын өтеу керек. Енді бауке, келесі сұрақ өзіңізге екен. Мысалға темекі шегетін адамдар бар. Сол бұл темекіні мысалға кешке шейін қояды да, кешке таман аузын аша салысымен шегетін кісілер бар мысалға. Бұл оразаға әсер ете ме сауабына? Бірінші. Екінші, аузы берік болып тұрып темекі шексе қалай болады деген сұрақ. Енді жалпы аузы берік адамдар темекі тартатын болса, оның оразасы бұзылады. Өйткені ол әдейі шегіп отыр, тартып отыр. Енді темекінің үкімі харам екені белгілі, кейбір ғалымдар макрух тахрима дейді. Өйткені ол уәлә тулқу би айдикум илә тахлука, өз қолдарыңмен өздеріңді қауіп-қатерге салмаңдар. уәлә дирара фил ислам деген. Исламда өзіне де, өзгеге де зиян беру болмайды деген. Сондықтан темекінің үкімі осылай шыққанда, енді оразаның күндізгі уақытында темекі тартқан адам, оның оразасы бұзылады. Қазасын өтейді кейін. Бірақ енді ауыз ашқаннан кейін темекі тартуға бола ма, болмай ма деген мәселеге келетін болсақ, бұл жерде Имам Ғазали өзінің Хевел-Умдин атты кітабында жалпы ораза ұстаушыларды үш санатқа бөледі. Бірінші пайғамбарлардың оразасы, екінші салихалы құлдардың оразасы, үшінші жалпы адамдардың оразасы дейді. Енді жалпы адамдардың оразасы ол жаңағы ішіп жеумен төсек қатынасымен бұзылады дейді да. Ал енді салихалы құлдар ол көз ораза болу керек, құлағы ораза болу керек, аяқ қолдар былайша айтқанда күнәстерден аулақ болу керек деген. Сондықтан да осы санаттағы негізгі салихалы құлдардың негізгі сенімі бойынша ол олардың сенімінде оразасы бұзылды деген нәрсені келтіреді да, бірақ ол оразаны бұзбайды. Бұл сауаптарды жойып жіберуі мүмкін. Әрине ораза уақытысын жаңа өтірік сөйлесе, ғайбат айтса ол оразасы сауабы бұзылады, бірақ жаңағыдай ғой, аузын халал нәрсемен бекітіп, харам нәрсемен ашса деп Имам Ғазали осы жерде қатаң түрде айтқанда, сондықтан сақтанған жөн. Тастау керек бұл нәрсені. Бәрекелді, бәрекелді, Алла разы болсын. Мысалға қанеке, мынандай сұрақ туады енді. Ауыз берік адам спортпен шұғылданса бола ма күндіз деген сияқты? Спортпен шұғылдануына болады, егер ол өзі әлсіремей, жаңағы өз өзін жоғалтып, кешке дейін жете алмай қалатындай дәрежеде болса, оған айналысуға болмайды. Ал егер керісінше шамасы келіп, күші тасып баратса, әрине айналысса болады. Құлшылықтан уақыт артылып жатса дейсіз ғой. Құлшылықтан уақыт артылып жатса, яғни болады. Енді бауке, мынандай сұрақ. Етек кірі келіп қалды әйелдің. Күндіз етек кірі келіп қалды, ол сөздің ұяттығы жоқ. Осы әйел мысалға кей кезде болады, аузы шырға жақын уақыт қалды. Сағат мысалға міне 7-ге жақын етек кірі келіп қалды. Азынан кешке шейін ұстап тұр. Осы күніге оразасының үкімі қандай болады? Не істейді ол әйел? Енді жалпы ораза
тұтып келе жатып, аяқ асты жаңағыдай етек кірі қаны келетін болса, бұл оразасы оның не істейді? Бұзылады. Кейінен соңынан бір күн қазасын өтейді. Енді бұндай жағдайға тап болған әйелдер күн батқанша оразасын соңына дейін жалғастырады, негіз құрмет ретінде. Бірақ бәрібір сол күнде өтейді. Бірақ сол күнде өтейді. Өткені ол күн батуға кішкентай таяқ асса да ол не істейді? Мойнына қарыз болып қалады. Себебі бұл етекір қаны келген кезде ораза оған тұту тыйым салынған ғой. Бірақ маазан жеткен риуаятта мен Айша анамыздан неге әйелдер оразасын қазасын өтейді де, намазын қазасын өтемейді деп сұрағанымда пайғамбарымыз бізге осылай әмір еткен дейді. Сондықтан да бұл оразасы дұрыс болмаған соңынан не қазасын өтеп береді. Бәрекелді. Енді өзіміз бағдарламамыз мәресіне жетіп қалды. Өзінің сіздерден соңғы қорытынды сөздеріңізді күтеміз. Мысалға жаңа айтып отырмыз ғой, әлі де ораза ұстауға енді қап кеттік қой, көштен қап кеттік қой деп бата алмай отырған адамдар бар. Жаңадан ораза ұстап жүрген кісілер бар. Оразаны жаңағы ниетін әлі толыққанды не қыламай жатқан адамдар бар. Соған қанеке өзіңіз бастап, одан кейін бауке өзіңіз аяқтап, бір қорытынды қысқа-қысқа сөздеріңіз аяқтасаңыз, айтсаңыздар, сонымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Әке өзіңіз бірақ. Жалпы Хасан Басри жолда келе жатып, бір топ адамдардың алса ойнап күліп отырғанын көріп, Рамазанның несінде ғой, айында. Сол кезде бір күрсініп айтқаны бар екен. Алла субханаһу ва тааля Рамазан айын құлшылыққа жарысатын бір майдан етті. Енді осы тұста кейбір адамдар соған әрекет етіп құтылуға ұмтылып жатса, ал кейбіреулер осы нәрседен қалыс қалып жатыр. Егер де Алла субханаһу ва тааля бізден осы бір ақиқаттың бәрін көрсетіп қойғанда, бұл жаңағы қалыс қалған адам ұмтылар еді. Ал құлшылық ниеткен адам оны ары қарай көбейтуге асығар еді деген екен. Сондықтан да бұл Рамазан сол берекелі ай, сауаптар еселенетін ай. Бір нәфіл ораза ұстайтын, бір нәфіл құлшылық орындайтын болса, басқа айда парызбен теңесетін, бір парызды орындаса, басқа 70 айда парызды орындағанмен тең болады. Әрі қайырымдық айы, әрі сабырлық айы, ал сабырлықтың жемісі ол жәннат деген. Сондықтан да осындай бір сауапқа ие, сондай Алланың рахметі осы Рамазан айында үмметіне, пайғамбарым үмметіне берген нығметтер мол мен болып тұрғанда одан құр қалмау керек. Бәрекелді. Қанеке? Әрине, адам ең бірінші мысалы магазиндерге барып бір зат алған кезде жаңа акцияға қарайды. 70%, 90% деген сияқты сондай жеңілдіктер іздейді дейсің. Жеңілдіктер іздейді. Алла Тағала да сол сияқты бізге жылына бір рет осы жеңілдікті беріп отыр, қадыр түні болып отыр. Осындай керемет, мың жылдан қайырлы жаңа қадыр түні бар. Осындай мол-мол сауаптар істеп, ақыретке жақсы бір дайындалып, екінші ай жасайтын, жақсы бір жеміс беретін жағдайы бар. Соны мүмкіндікті пайдаланып, яғни ел болып, халық болып, жамағат болып, шайтанға қарсы күресіп, Алланың разылығын табатын болса, үлкен бір жетістік болады ғой. Бәрекелді. Алла разы болсын. Мынау бағдарламаның соңында элит шоколад фабрикасы мынандай бір кереметтей шоколадтарды сіздерге сыйлайды. Мінекей құрметтелі көрермендер, элит шоколад фабрикасының мынандай шоколадтарын Құдай қаласа мінекей оразаның дастарханында алсаңыздар болады. Ал енді сөз соңында айтарымыз, Рамазан айы пайғамбарымыз хадисінде келгендей, Рамазан айы келісімен Алла Тағала барлық тозақтың есіктерін жабады. Жәннаттың барлық есіктерін ашады. Сөйтеді де жерге арнайы бір үндеуші періште түседі екен. Сөйтіп жаңағы үндеуші періште, ей жақсылықты бастағысы келген адам, баста қанеке жақсылығыңды. Ей жамандықты жасауға ниеттенген адам, тоқта деп үндейді екен. Және Рамазанның әр түнінде тозақтан Алла Тағала мыңның мыңын, яғни миллионға жуық адамды Алла Тағала күнде тозақтан азат етеді. Кейде бір әлгі 100 жыл қапасқа түрмеге қамалды деген адамға азатсың десе, ол адам талып қалуы да мүмкін. Бірақ мәңгі ешқашан бітпейтін азап тозақтан Алла Тағала азат етем деген осындай Рамазанның сауаптарына еленіп қалуымыз керек. Және пайғамбарымыз хадисінде бұл Рамазанның күндізінде де, түнде де
ешқандай тілектер қайтарылмайды. Алла мен оның тілектерінің арасында ешқандай перде болмайды деп пайғамбарымыз сөйлеген хадистерінде айтқан екен. Бұл айда 83 жыл ғибадаттан артық болатын қадір түні сияқты құлшылықтар бар. Ол қадір түнінде Алла қаласа адамның бір жылдық қанша табыс табатын ризықтары да жазылады. Құрметтелі көрермендер, мінекей сол қадір түніне дейін үлкен құлшылықтарды орындап оразаның бағанағы сауаптарынан еленейік. Алла құлшылықтарымызды, оразаларымызды қабыл етсін.